Ақтауда ауа райының күрт нашарлауына байланысты жылу 7-ші қазан күні мерзімінен бұрын берілетін болды. Жылуды қосу жұмыстары біртіндеп жүргізіледі. Жауаптылардың айтуынша, сенбі күніне дейін қаладағы барлық пәтерлерге жылу толықтай беріледі. Қазір тұрғын үй кооперативтерінің құжаттары тексеріліп, дайындық жұмыстары жүргізілуде. Мы будем подключать согласно утвержденного графика. Бізде бекітілген кесте бар, сол бойынша жұмыс істейміз. Яғни күннің күрт суытуына байланысты 7-ші қазаннан бастап бекітілген кесте бойынша жұмыстар жүргізіледі. Біздің қала жоғарғы және төменгі шағын аудандарға бөлінеді, сондықтан рет-ретімен жылуды қосамыз.